сабақты бастай берейік. Қалған әріптестер сосын сабақтың сақталған видеосын жіберем, сол жерден қарайтын болады, иә? Так, жалпы 25 ұпай, 5 олимпиадалық есеп. Бірінші есеп. Сол жақтағы суретте маяк неге бар? Сағат көрсетілген. Жұқа біртекті стержен мен оған қатты бекітілген металл шардан тұратын сағаттық жүйесі физикалық маятник деп аталады. Сағат маятнигі тербелістер жасайды. Маятниктің горизонталь осы оған перпендикуляр стерженнің ортасы арқылы өтеді. Физикалық маятниктің тербеліс периоды келесі түрде анықталады. Яғни T тең 2π түбір астында I бөлінген MG d. Бұл физикалық маятниктің тербеліс периодын анықтайтын формула. Есеп берілген. Мұндағы ай деген тербеліс осіне қатысты маятниктің инерция моменті, М деген оның массасы, Д маятниктің массалар центрінен О нүктесіне арақашықтық. Стерженнің ұзындығы берілген 0,5 метр, оның массасы берілген 3 метр, шардың диаметрі берілген L бөлінген 2 және массасы М. Оларды ескере отырып, біз маятниктің тербеліс периодын анықтауымыз керек. Так, 9 сыныптың есептеріне алдағы дауысты өшіп. Өшірсеңіздерші микрофондарыңызды. Так, енді қараңыздар, бізге периодтың формуласы беріліп тұр, бірақ бізге бұл жерде белгісіз инерция моменті және D арақашықтық, иә? D деген С нүктесінен, яғни мына С мен D-ның арақашықтығы. Мына суретті бөлек сызып алайық. Так, яғни д деген міне мына арақашықтық қой. Мына арақашықтық. Осы арақашықтық бізде д. Яғни д-ны біз қалай анықтасақ болады? Масса центрінің формуласы арқылы д-ны біз есептеп алуымызға болады ғой, иә? Яғни д тең болады 3 mx1 плюс mx2 бөлінген 3 m плюс m. Яғни масса центрін анықтайтын формула. Солай ғой? Бірақ біз айналу осін мына о нүктесінен бастап о нүктесін айналып деп есептейтін болсақ x1 бізде 0-ге тең болады. Сонда бұл теңдеу қалай болады? mx2 бөлінген 4m болады. mm бөлінеді. x2 бөлінген 4. x2 дегеніміз міне мына арақашықтық қой. Мына о центрден мынаның центріне дейін, шардың центріне дейінгі арақашықтық. Осы арақашықтықты біз x2 деп алдық. Сонда суреттен көріп тұр, x2 деген бізде неге тең? Мынау арақашықтық бізде L бөлінген 2 ғой, иә? Ал мына арақашықтық мына ненің радиусы ма? Шардың радиусына тең ба? Сәйкесінше шардың радиусы неге тең болады бізде? Ол диаметрдің жартысына тең ба? Диаметр бізде берілген L бөлінген 2. Сонда радиус L бөлінген 4 болады. Ал x2 неге тең болады? L бөлінген 2 қосылған L бөлінген 4. Сонда бұл 3 L бөлінген 4-ке тең болады. Орнына қоятын болсақ 3 L бөлінген 16-ға тең болады. Яғни біз D-ны анықтап алдық. Енді инерция моментін анықтауымыз керек. Так, бұл жерде стержен бар. Шар бар. Сосын шардың айналу осіне қатысты инерция моменті бар. Сонда үш инерция моменті бар да. Былай жазайық. Жалпы инерция моменті, стерженнің инерция моменті.
сосын шардың инерция моменті, сосын шардың айналу оське қатысты инерция моменті. Егер шарды біз бір нүкте деп қабылдасақ, ол осы бойынша айналады ғой. Сонда оны біз А-штрих деп алайық. Стерженнің инерция моменті, ол стерженнің инерция моментін біз білеміз ғой. Так, ML квадрат бөлінген 12-ге тең. Сонда M деген бізде 3M-ға тең. Бөлінген 12. Екеуі қысқарады. Яғни стерженнің инерция моменті ML квадрат бөлінген 4-ке тең. Ал шардың инерция моменті ол 2 бөлінген 5 MR квадрат. Сонда 2 бөлінген 5 M, R деген шардың радиусы ғой. Радиус бізде L бөлінген нешеге тең? L бөлінген 4-ке тең ғой. Квадратты айтып болсақ, 9 L квадрат бөлінген 16-ға тең бола ма? Мынекі қысқарады. 8. Сонда 9 ML квадрат бөлінген 40-ға тең. Енді А-штрих. А-штрих бізде неге тең болады? Мен былай жаба тұрайын. А-штрих тең болады. Бұл шардың мына оске қатысты инерция моменті ғой. Сонда біз оны қалай алсақ болады? М х квадрат деп алсақ болады да. Түсінікті ғой иә? То есть х деп алдық па? Х екі квадрат деп алсақ болады. Х екі дегеніміз 3L бөлінген 4 қой иә? Сонда 9 ml квадрат бөлінген 16 бола ма? Енді үшеуін бір біріне қосатын болсақ, үш инерция моментін табу үшін, сонда ml квадрат бөлінген 4, 9 ml квадрат бөлінген 40 плюс 9 ml квадрат бөлінген 16 бола ма? Так. Мына 9 емес қой, мынау шардың инерция моменті мынау не жоқ қой, L бөлінген 4 қой бізде. Тек L болады ғой. Есептеуге мұқият болу керек. Енді мынаған А неге тең болады? Ортақ бөлім береміз. Мынаған 20-дан берейік. Мынаған 2-ден берейік. Мынаған 5-тен берейік. Сонда 20, мынау 2, мынау 45, барлығын қоссақ 67 ml квадрат бөлінген 40 бола ма? 80 ғой, ортақ дегендік. 80. Енді айды таптық, дыны таптық. Бірінші теңдеуге алып келіп қоямыз. 2 пи түбір астында. Так, 67 ml квадрат бөлінген 80 көбейту mg. Так, d дегеніміз 3 l бөлінген 4 қой, 3 l бөлінген 4. Мынақта масса мен масса қысқарады, l квадрат мен l қысқарады. 80 мен 4 қысқарсын да, мына 20 бола ма? Сонда t неге тең болады? 2 пи түбір астында 67 l бөлінген, так, 60 g-ге тең бола ма? T тең болады 2 көбейту 3, 14 көбейту түбір астында 67 көбейту 0 бөлінген 60 көбейту 10. Нақты шықпайды жоқ. Мен шығарамаймын ғой мынаны. Енді иә апай, олимпиада оқушы шығару керек, біз шығара алмауымыз керек қой. Негізі оқушы бізден озып кету керек қой. Так, енді мына калькуляторға сала қояйық.
Так, 67 көбейту 0,5 бөлінген 600 и 10 түбір шығарып 6,28'e көбейтеміз. Так, 1,48 дейді. Бір 48 секунд. Так, осы есеп түсінікті болды ма? На, дауыс сөндіріп қоя ғой екен сөйлеп жатқан әріптестеріміздің. Осы есеп түсінікті болды ма? Так, жақсы, екінші есеп, келесі бұл есеп түсінікті болса. Так, сосын мынандай ғой, бұл жерде көп әріптестер түсінбей қалуы мүмкін. Оқушы шынымен бүкіл есепті шығара алмайды бұл жерде. Бірақ кейбір есептерде, кейбір формулаларды дұрыс жазғаны үшін оқушыға ұпай беріледі. Сол жерін ескеру керек. Иә? Екінші есеп мысалы үшін. Жас экспериментатор Әлібек сыйымдылығы 2 литр болатын жабық ыдыста орналасқан ауамен эксперимент жасайды. Ауа қалыпты жағдайда орналасқан, ауаны қыздыру үшін Әлібек пайдалы әрекет коэффициенті 50% болатын, сондай ақ 0,2 ампер токқа және 100 вольт кернеуге есептелген электр қыздырғышты қолданды. Ыдыстағы қысым 1 мегапаскальға дейін арту үшін Әлібекке қанша уақыт қажет болды? Ауаның жылу сыйымдылығы берілген, қалыпты тығыздығы берілген, қалыпты атмосфералық қысым берілген, қалыпты жағдайдағы температура берілген. Да, бұл жерде қате кеткені, қызылға ауыстырып қояйын. Бұл жерде қате кеткен. Мына жерде 10-ның минус 3 дәрежесі деген болмайды. Ауаның тығыздығы бізде 1,29 ғой иә? Бұл жерде біз сразу ескеруіміз керек қой. Пәк берілген, яғни біз сразу мына формуланы жазамыз. Q пайдалы бөлінген Q толық. Так, есеп өте қиын. Түсінікті, бірақ осы формуланы оқушы білу керек қой олимпиадаға қатысатын, иә? Мынау нешінші сыныпта өтеді? 8 сыныпта өте ме? Бұл жерде пайдалы ауаны қыздырып жатыр, толығы электр тогы оған жылу беріп жатыр, иә? Сонда пайдалысы неге тең болады? СМ Т2 минус Т1 толығы IU Т ғой, иә? Осылай ма? Так, осы теңдеулер түсінікті ма? Я түсінікті ағай. Иә, осы теңдеу үшін оқушы 2,5 ұпай алады осы есепте. Өкінішке орай 80-90% оқушы осы теңдеулерді жаза алмаған. Негізі бұл бүкіл есептегі 5 ұпайды алмай ақ қойсын, бірақ осы үшін оқушы ұпайдың жартысын ала алады. Яғни оқушы сол үшін есепті мұқият қарап шығаратын болса, жалпы толық ұпайды алмаса да яғни жарты ұпайды алуына мүмкіншілігі бар да. Так, енді ауаны қыздырды, солай ма? Қысым артты. Бұл жерде қандай процесс жүріп жатыр? Изохоралық процесс қой, иә? Так, С меншікті жылу сыйымдылық берілген, бірақ ауаның массасы берілмеген ғой, иә? Так, Т2 мен Т1-ді қалай Менделеев клапейронның теңдеуінен тауып алсақ бола ма? Я ПВ не вертаю. Так. Ню деп жазбай ақ қояйық, массамен жазады екен. Осылай ма? П2 В М бөлінген үлкен М Р Т2, иә? Екі. Т1 мен Т2 осы жерін тауып алсақ бола ма? Я. П1 В ПВ. үлкен М М. Р Бүгін МР. Так, бұл формула да негізі мектеп программасында бар формула ғой, иә? Иә, бірінші есеп, иә, шынымен қиын. Оған көп есеп шығармаймыз біз. Бірақ мына есеп негізі қатты қиын емес. Тек ұзақ жолмен шығады демесек.
Енді істейміз. Мына тавр мен тірекінің орнына апарып қоямыз. апарып қоямыз. Сонда қалай шығады? Эмдер қысқарып кетеді. СМ. И мына жерде ВМ Е, неге лақтырып кетсін МР. мына жерді? Жинап апарып салып қоя алмай ма? Шығып қой. Мына дауысын сөндіріп қояйын. Жақшаның сыртына шығарып кетсек болады. Жақшаның Ха? сыртына. Бірден Жақшаның сыртына салып шығарамыз. ВМ бөлінген МР. ВМ бөлінген МР. Жақшаның сыртына шығады да. Ішінде не Ішінде П2 қалады? минус П1. П2 минус П2 П1. минус П1. М мен М қысқара ма? Онда С, В, үлкен М бөлінген R бола ма? Жақсы болсын. P2 минус P1, иә? Так, бірақ бізге не берілмеген? Ауаның молик массасы Малярлық берілмеген. массасы. Оны бастапқы жағдай үшін алсақ болады ғой, мына жерден тауып алсақ болады ғой. Бірінші де осы теңдеуден. Себебі тавр бар ғой бізде, бастапқы температурасы. Сонда үлкен M Атмосфералық тең қысым. болады. Так, P1 деген атмосфералық қысым ғой. А жоқ, наоборот қой, иә. МР тавр бөлінген пабр в. МР тавр бөлінген П Бір В. бір В. Массас. Енді орнына апарып қоямыз ба? Сәл ұзақ жолмен кетеді, иә, бірақ сонда қалай болады? С Ұрығы мен. бөлінген Р мына жақта М Р Т бір бөлінген П бір В ма? Так. Шоуға жасадың ғой ертеден. Өзің үйің бе әлде жау? Так, ары қарай. В мен В Р, Р, қысқарады В, ғой. В қысқарады. В мен В қысқарады, Р мен Р қысқарады. И мына жаққа былай жазайын, сонда Q пайдалы неге тең болды? С, М деген ролд қой. М. Бөлінген п1 Бір. И мынау P2 п2 минус минус п1 бір. Енді алып барамыз да оны бірінші теңдеуге қоямыз ба? Сонда тетта тең болады. С, ро, в, т бір. P2 минус бүгін баға п бір. И п бір астына түскен. Қазақстан тегіз аға Қазақстан Айюта. ректоры үшіншісін алған. Міне. Сіз қата. Оны алып жүрсің. Күшті. иә, мына кейбір әріптестер микрофон сөндіріп қойсақ кедергі келтіріп жатыр. Енді осы жерден тыны табу қиын емес қой, иә? Т тең болады. С, ро, в, т бір. П екі минус п бір. Бөлінген. Так, тетта п бір. Ай, у. Ю. Енді есептейміз. Т тең болады. С деген неше тең? Бір бүтін. 1,005 көбейту оның үш дәрежесі. Көбейту 1,29. Көбейтілген 1,129 көбейту. В. Екі көбейту Екі көбейту минус. оның минус үш дәрежесі. Т бір 0 градус 273 па? Иә, 273 кельвин. Так, мынаны мен былай алсам болады ғой. Бір көбейту. Оның 5 дәрежесін жақсының сыртына шығарып 10 минус Иә, 10 минус 1 1. деп алсақ болады, иә? 1,101. Так, мына 0,5. Так, 0,5 көбейту. 1,1. Бір 1 көбейту оны. 0,2. И 0,2. 10. 10, иә? В общем, бәрін есептегенде 6300 шығады. Яғни 6300 секундта температура қысым 1 мегапаскалға дейін артады. Так, осы есеп түсінікті ма? иә қарай түсінікті. Так, дальше кеттік.
Мөлшер 2 моль, бастапқы температурасы 100 кельвин болатын 2 атомды идеал газды 2 изопроцестермен қыздырды. 1, 2, 2, 3 суретті қараңыз дейді. Нәтижесінде газдың қысымы және көлемі де 2 есе артты. Осы 2 процестерде газ қанша жылу мөлшерін алды? Универсал газ тұрақтысы берілген, иә? Аха, яғни Q неге тең болады? Q 1, 2 плюс Q 2, 3-ке тең бола ма? Аха, 1, 2 деген бізде қандай процесс? 1, 2 изобаралық процесс қой, иә? Изобаралық. Аха, изобаралық процесс кезінде жылу мөлшерінің формуласы. Егер 2 атомды болса, 7 бөлінген 2 ню эр дельта т1 деп алайық, иә? Ал дельта т1-ді қалай табамыз? Қараңыздар. Қысымы да көлемі де 2 есе артты дей ма? Значит, біріншісінде температура да 2 есе артты ма? Көлем 2 есе артты ғой біріншісінде. Так. V1 бөлінген T1 тең 2 V1 бөлінген T2 ғой. Қысқаратта. T2 неге тең болады? 2 Екі T1 тұбырға тең тең. болады. Бұл 200 ғой. Солай ма? Иә. Значит, дельта Т1 бізде бар уже, иә? Т2-ден Т1-ді азайтамыз ғой. Жүз. Ал 2-3 бізде изохоралық процесс қой. Дәқорал. Изохоралық процесс кезінде жылу мөлшері Кютен деп даю. иә, 5 бөлінген 2 ню эр дельта Т2 болсын. Дельта Т2. Значит, P2-нің T2-ге қатынасы 2 P2-нің T3-ге қатынасы ма? Неге қысқарады? 2 есе артты ғой қысым, иә? Т3 екі Т2. T3 тең 2 T2. Бұл 400 Кельвин ба? Значит, мақта дельта T1 дегеніміз 100 Екі жүз Кельвин. жүз Мақта дельта T2 дегеніміз 200 Кельвин. 200 Кельвин. Значит, Q1, 2 есептей қоямыз. 7 бөлінген 2. Ню 2-ге тең. Екі көбейту. 831 Сегіз отыз бір көбейту. көбейту 100. 100. Так, жауабын жаза қояйық. 5817. 5817. Жауап. Бұл 2'де 3. 5 бөлінген 2 көбейту, 2 көбейту 8. 31 көбейту 200. Бұл 8 мың үш жүз он. 8310. Жауап. И Q тең болады. 5817 плюс 8310. 14 мың бір жүз 14.127. жиырма жеті. 127. 127. Жауап. Міне есептің жауабы. Бұл есепті қараңдар. 7 ұпай берген. Иә, мына формуланы оқушы жазып біледі ғой, по идее. 1 ұпай алып, или 0,5 ұпай алып тұр да. Мынаны Или жазса. анау профессорды курсіде қойылатын шығар, Иә, мынау мынаны жазса. изобаралық деген сияқты. Аха, мына жерде жазса. Мысалы үшін, мынау деген жұмыс пен ішкі энергияның өзгерісінің қосындысы ғой. Оны жеке жеке жазса да болады, или осылай жазса да болады. Ну, бізге бірақ дельта Т бар, осылай жазған выгодно ғой, иә? Осыны жазған үшін 0,5 ұпай береді да. Мысалы үшін, мына теңдеуді жазған үшін 0,25 ұпай береді. Мына теңдеуді жазған үшін 0,25 ұпай береді. Оның қандай процесс екенін по идее оқушы біледі ғой. Мына біріншісі изобаралық процесс, екіншісі изохоралық процесс. Сол процестер жазып, осы теңдеуді жазғанда 0,25, 0,25 ұпай береді да. Сонан толық шығармаса да бұл жерде де оқушы жарты ұпайды хотя бы алуға болады да. Так, осы есеп түсінікті болды ма? Я цунтай. Так, келесі есеп. Тербезді зерттеу үшін зарядталған шариктер мен серіппе берілген. Осы процесті зерттеу барысында серіппемен жалғанған екі шарик
тең тұратын жүйе тегіс үстел үстінде орналасқан. Тербеліс кезінде шариктердің арақашықтығы L-дан 4 L-ға дейін өзгереді. Шариктер бірдей және әрқайсысының заряды 400 нанокулон. Еркін күйдегі серіппенің ұзындығы 2 L, мұндағы L 2 сантиметр, серіппенің қатаңдығын табыңыз. Так, энергияның сақталу заңымен шығар екен. Екі жағдайды қарастырамыз ғой. Біріншісі, олар сығылған кезде. Сығылған кезде мына ұзындығы L бола ма? L'дан 4 L'ға дейін дейді. Мынаның заряды Q, мынаның да заряды Q болады, солай ма? Значит, ол L'да, 2 L'дан L'ға дейін сығылды ғой, иә? Яғни энергия неге тең болады? Так, K x бір квадрат бөлінген 2 плюс электроөрістің энергиясы. Так, былай алайық. Мына екеуі де К ғой бізде, иә? Так, біреу үлкен К деп жазайықшы, иә, шатасып кетпеу үшін. Мына үлкен К бола қойсын. Q квадрат бөлінген L. Иә? Ал созылған кезде ұзындығы 4 L болды ма? Не болды, не деп. Ол да энергиясы kx 2 квадрат бөлінген 2 плюс үлкен K 16, 4 yıl. Q квадрат бөлінген 4 L. Осылай ма? Енді x бір деген неге тең болады? Басында ұзындығы 2 L болып тұрды ғой, сосын L-ға дейін сығылды. Сонда ол 2 L минус L бола ма? Жоқ, L-ға тең. Азайтамыз ғой. Ал x 2 ол 4 L-ға дейін созылды. Бастапқы ұзындығы бізде 2 L ғой. Біріншісінде сығылды, екіншісінде созылды. 2 L. И ары қарай орнына қойсақ қалай болады? К x бірдің орнына L квадрат қоямыз ба? Плюс LK U квадрат бөлінген L тең. Екеуі теңестіреміз бір-біріне. К L квадрат. Жоқ, 4 қой, иә? Квадратсақ 4 бола ма? 4K L квадрат бөлінген 2 плюс K Q квадрат бөлінген L. Так, мынау арғы бетке минус сол өтсін, мынау бергі бетке минус сол өтсін. А мынау 4 L ғой, иә? Сонда K Q квадратты жақ жағын сыртына шығарсақ, 1 бөлінген 1 минус 1 бөлінген 4 бола ма? Мынақта K-ны жақ жағын сыртына шығарсақ, 4 L квадрат бөлінген 2 минус L квадрат бөлінген 2 бола ма? Болдың ба? Мынаны үштен береміз. Мен енді. Мен аударып жатсың ба? Так. Мына сонда қалай болады? К Q квадрат. Мына үштен. А, мына төрттен береміз, иә? Азайтсақ үш болады. Бөлінген 4 тең болады. Мынау K 4 L'дан 3 L квадратты азайтсақ 2 Шел L квадрат квадрат болады, бөлінген иә? 2. Бөлінген 2. 4 пен 2 қысқаша. Аха. Бізде мына L қалып қойған сияқты ма? 3 пен 3. Мына L қалып кетті ғой. Соған енді 1 бөлінген 1 деп жазып қойдыңыз да. Не, әдейі андай шатасып кетпеу үшін жаздым ғой. Негізі бір ғой мына жерде. А мына L-ді жақшаң сыртына шығардым, ұмытып кетіппін. Сонда так, мына 3 Шел пен 3 квадрат. қысқара ма? 2 мен 4 қысқара ма? Значит, К неге тең болады? К Л куб. У квадрат бөлінген 2 Л куб бола ма? Сонда 9 көбейту 10-ның 9 дәрежесі.
мынаны 16 көбейту 10-ның минус 14 дәрежесі басым болады ғой. Мынау 2 сантиметрді 2 сантиметр 8 8 көбейту сантиметр 10. бола ма? 8 8 көбейту көбейту 10 10 минус минус 6 6 дәрежесі. дәрежесі. Дәреже қысқарады, минус 8 қысқарады 1 дәреже. Мына екеуі 16 бола ма? Мына 16. 9 мына жақта 1 дәреже қалды, 90 ньютон бөлінген метр. Так, осы есеп түсінікті болды ма? Я Так, келесі есеп оптика. Өкінішке орай көп оқушылар, почти барлық оқушы шығара алмаған осы есепті. Денені үлкейту үшін жинағыш линза қолданылады. Алдымен денені А нүктесіне орналастырды. Осы кезде линзаның үлкейтуі 2-ге тең болды. Келесі жолы Б нүктесіне орналастырды. Үлкейту 3-ге тең болды. Суретті қараңыз енді. Егер А денесі мен Б денесінің аралығында дәл ортасында орналастырса, онда линзаның үлкейтуі қандай болады дейді. Так, бізге мынандай бір жинағыш линза берілген. Так, басында ол А нүктесінде тұр, иә? Так, А нүктесінде тұрғанда оның үлкейтуі, яғни мына арақашықтық біз не деп алсақ болады? Ол F1 ғой, иә? А, то есть D1 ғой, иә? Солай ма? Екінші жағдайда B-ға қойдық. Мына арақашықтық D екі. Үшіншісі мына жерге қойдық па? Бұл ара қашықтық D үш болсын, иә? Так, барлық жағдайда фокусқа ара қашықтық бірдей ғой бізде. Бірінші жағдай үшін жұқа линзаның формуласын жазамыз. 1 бөлінген F тең болады. 1 бөлінген кішкентай F 1 плюс 1 бөлінген D1. Иә? И G1 тең болады. F1 бөлінген F1 бөлінген D1. D1. Немесе F1 тең. F1 F1 тең тең. 2 D1 деп G1. кетсек болады ма? G2 тең ғой. G1 2 тең. Енді екінші жағдай үшін 1 бөлінген F2 плюс 1 F2. бөлінген D2. И F2 тең. D2 3. F2 бөлінген D2 и F2 тең 3 3 да бар. D2. Анда екті. Енді бірінші теңдеуге қойсақ 1 бөлінген F тең болады. 1 бөлінген 2 D1 плюс 1 бөлінген D1. Мынаған ортақ бөлім 2-ден беріп жіберсек. Так. Үшін D1 таба қояйықшы. Ол 3 F Бөлінген бөлінген екі 2-ге F. тең ба? Енді мынаны былай жазайық қазір. То есть мынау. Так, мынаған қойсақ болады, иә? Сонда 1 бөлінген F тең болады 1 бөлінген 3 D2 плюс 1 бөлінген D2. Бұл жерде D2 неге тең болады? 1 4 F бөлінген бөлінген 3-ке тең болады, иә? 3. Солай ғой. Енді мынау абының ортасы ол неге тең? D. Мына x деп алайықшы, мына жартысын, иә? Бола ма x деп алуға? D2 қосылған X. D2 Или қолға. D2 азайтылған X-ті былай тауып алсақ болады ғой. X тең D1 азайтылған D2. D2 бөлінген Бөлінген 2. 2 деп алсақ болады, иә? Сонда 3 F бөлінген 2 4
F бөлінген 3 бөлінген 2 Бөлеміз 2. маған Ортақ 3'ten бөлім 6 болады. бөлінген 2'den сонда F Тоғыз бөлінген 12 F. бола ма? Осы ғой? Аха, енді D үш неге тең болды? D үш деген D2 плюс X па? D2 4 F бөлінген 3 плюс F F бөлінген 12. бөлінген 12. Мынаған 4'ten береміз, иә? Он Сонда жеті. Он жеті F 17 бөлінген 12. F бөлінген 12. Енді жұқа линзаның формуласын қолдансақ, біз F-пен байланыстырдық па? Жұқа линзаның формуласы үшінші жағдайда қалай болады? 1 бөлінген F тең болады. 1 бөлінген F 3 плюс 1 бөлінген D 3 па? Мына 1 бөлінген D 3 арғы бетке минус өте ма? Осылай бола ма? 1 бөлінген F минус D 3'тің орнына 17 бөлінген 12'ні қоямыз. Сонда 12 бөлінген 17 F бола ма? Мынаған 17'ден береміз. Сонда 5, то есть 5 бөлінген 17 F. Бес. Бұл 1 бөлінген F 3 қой, иә? Значит, F 3-тің өзі неге тең болады? 17 F. 17F бөлінген 5. Енді бізге қажетті G 3 деген F F 3 бөлінген дұрыс. D 3-ке қатынасы, иә? Сонда 17F'тер 17 қысқарып кетеді. F бөлінген 5 12 бөлінген 5. 17 F бөлінген 12 қысқарады. 12 бөлінген 5. Біз тауып отырған G 3 2,4-ке тең болады екен. Я, бұл жерде де есеп я, қиын, шынымен оптика қиын болады көп оқушыларға. Бірақ мына жұқа линзаның формуласын олар 8 сыныпта өтеді ғой негізі. Мына сызықты ұлғайтуды. Осыларды тек жазып кетсе оқушы мына жерде 4 ұпайдың 2 ұпайын алып отыр да. Сонда оқушы Біздегі ұпай беріле ма сондағы болсын. иә осы есепке 4 ұпай берілген. Так, бүгін неше мынау қазір 42 минут өтті, біз 5 минут өттік. Сонда бар жоғы жарты сағатты талдап тастауға болады осы 5 есепті. Яғни оқушыларға барлық есепті шығармаса да хотя бы негізгі сол есептің ашатын физикалық формулалар жазса хотя бы 25-тен бір 10 ұпай жинауға болады. Так, осы есептерге байланысты сұрақтар бар ма? Жоқ, ай бәрі түсінікті. Я, басқа әріптестер Ютубқа сұрақтар бар ма? сақтайсың, Ютубқа Аха. сақтайсың, бірінші көре алған жоқпын мен. Иә, YouTube-қа сақталады. Бір жарты сағаттан кейін ба салам. Басқа әріптестерде сұрақтар Рахмет бар ма сізге. есептерге байланысты? Так, жақсы сұрақ болмаса сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Жақсы, рахмет сізге, ағай. YouTube-ка салам мен сол жаңа чаттарға жіберемін YouTube-тың сілтемесін. Сау болыңыздар. Табамыз.